бүгінгі жағдайын ескерсек, теректердің тал болып шайқалып өсуі оңай емес. Шамадан тыс жауын шашын климаттың өзгеру олардың табиғи ортаға тез арада бейімделіп кетуіне мүмкіндік бермейді. Ағаштарды клондап, таза материал шығару. Республикалық селекциялық орман орталығы проблеманың шешімін тапқан секілді. Армыстар эфирде «Жасыл экономика». Бүгінгі хабарымызда сіздерді осы мекеменің жұмысымен таныстырамыз. Елорда басқа қалалардан айналасын бойлай өскен жасыл желектермен ерекшеленеді. Мұндай жасыл белдеулі орман жолақтарының Орта Азияда баламасы жоқ. Алайда табиғи ортада өсетін тал теректер қоршаған ортаның түрлі әсеріне ұшырайды. Сондықтан кез келген ауа райына төзімді, топыраққа тез жерсінетін ағаштарды өсіру республикалық орман селекциялық орталығы мамандарының иығына артылған жұмыс. Мұнда қызмет ететін ғалымдар мемлекеттік тапсырысты орындайды. Жылдық жоспар 20 мың түп ағаш өсіру. 40-60 жылда гүлдейтін ағаштың өсу процесін жеделдетіп, оларды сол түстіктің климатына бейімдеуде атқарылатын жұмыстардың бірі. Прогресс қайда апармайды десеңізші, ғылымның табиғат процестеріне араласуына да бүгінде мүмкіндік бар. Біз бүгін орман ағаштарын микроклондау әдісімен көбейтетін зертханаға келдік. Бұл жерде барлығы сатылай жүзеге асады. Ең бірінші лаборатория, содан кейін оранжерея, содан соң полигон. Ең бірінші әрине зертханадан бастаймыз. Эльвира, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Мен сізді зертханада жүргізілетін жалпы микроклондық көбейту әдісінің кезеңдерімен қысқаша таныстырып өтейін. Зертхана негізгі орман алқаптарын құрайтын орман ағаштарын микроклондау әдісімен көбейтумен айналысады. Микроклондау әдісі дегеніміз ол бір ғана өсімдік артықшылығы бар өсімдіктен алынған жасушаны аз ғана уақыттың ішінде көп мөлшерде көбейту, вегетативті көбейту. Оның артықшылығы микроклондау әдісімен көбейткен кезде өсімдіктердің генетикалық тұрақтылығы сақталады, өсіру коэффициенті өте жоғары. Зертхана жағдайында клондау әдісінің кезеңдері бойынша алғашқы кезең қоректік ортаға алынған материалды залалсыздандыру, ол яғни түрлі вирустардан, бактериялардан, жалпы зиянды микроорганизмдерден тазартылады. Содан кейін қоректік ортаға енгізіледі. Қоректік ортаға енгізілгеннен кейін оларды көп мөлшерде қысқа уақыттың арасында көбейтуімізге болады. Содан кейін адаптациядан өткізіліп, яғни топыраққа отырғызылып, бейімделуден өткізілгеннен кейін оранжереядан өсіріліп, енді біз полигонға көшіреміз. Полигонда табиғи ортаға бейімделіп, шынықтырылады. Сол кезеңнен кейін орманға отырғызуымызға болады. Келесі бөлмені сіздерге таныстырайын. Микроклондық көбейту әдісінің негізгі кезеңі жүзеге асырылады. Бұл ең жауапты кезең. Яғни ламинар бокс деп аталатын құрылғыда өсімдіктерді қалемшелеп көбейтеміз. Бұл аппарат жұмыс залалсыздандырған жұмыс аймағын қамтамасыз етеді. Ауа бірнеше сүзгіден өтіп, тазартылып, жұмыс аймағына беріліп тұрады. Және жасап отырған жұмысшы қолын спиртпен тазартып, және қолданылатын барлық құрал жабдықтар, ыдыстар залалсыздандырылған таза ортада өсімдіктер көбейтіледі. Осы жерден оранжереяға бару керек секілді. Келесі кезең өсімдіктер факторасты бөлмеге орналастырады. Ол бөлмеде жарықпен, температурамен, ылғалмен қамтамасыз етілген жағдайда өсімдіктер өсіріледі. Факторациясы бөлме. Бұл бөлмеде өсімдіктер арнайы жарықпен қамтамасыз етілген температура және ылғал мөлшері бақылауда ұстанатын бөлмеде ары қарай өсіріледі. Осы бөлмеден тамырланған өсімдіктерді адаптациядан өткізуге келесі кезеңіне дайындалады. Эльвира, қараңыз, жаңа айтып кеттіңіз, ағаштың 5 түрі бар деп. Неліктен дәл сол ағаштар таңдалып алынған? Бұл ағаштар, яғни көктерек, терек, шығыс биотасы, жөке ағашы, карель қайыңы, бұл ағаштар орман алқаптарын құрайтын негізгі ағаштардың қатарына жатады. Бұл жерде ағаштар барлық вирустардан, зиянкестерден, бактериялардан тазартылған, стерильді ортада өсіріледі. Ол, яғни келесі ашық ортаға отырғызған кездегі өсімдіктің бейімделуін, 100%-ға бейімделуін қамтамасыз етеді. Ал мәселен, 10 ағаш отырғызылды делік, соның қаншасы бейімделіп кетеді табиғи ортаға? Зертханалық жағдайда 100% деп айтсақ болады.
осы жерде оранжерея бөлмесінде стерилді ортадан дайын өсірілген регенерант өсімдіктеріміз, яғни арнайы тамырланған өсімдіктер стерилді ортадан топыраққа көшіріп отырғызылады. Қазір Карел Хайын отырғызылуда біздің қызметкер. Біз қазір көбейтілген материалдар оранжереяға көшіріп отырғызды. Бұл жерде бейімделуден өту үшін 1-2 апта ұстаймыз, сосын оранжереяға көшіріп отырғызыламыз. Оранжереяда олар табиғи ортаға бейімделіп шынықтырылады. Және олар жабық табыр жүйесімен өсірілгендіктен арна табиғи ортаға көшірген кезде олардың өнгіштігі дәстүрлі әдістен салыстырған кезде өте жоғары 100% қамтамасыз. Осы ағаштардың өсіп кетуін қадағалайсыздар ма әрі қарай? Бейімделіп кетуін жақсылы? Біз өзіміз өсімдіктерді тапсырғаннан кейінгі біздің өзіміздің жұмысымыз аяқталады. Осы кезеңге дейінгі жұмыс, зертхананың міндеті осы кезеңге дейінгі жұмыс. Егер сізге рахмет, ал біз дәл қазір осы ағаштардың отырғызылатын аймағына барамыз. Мамандардың айтуынша, клондалған ағаштарды өсіру оңай шаруа емес. Ең басты қиындық донорларды таңдап алу. Кез келген ағаш клондауға жатпайды. Жақсы материал алу үшін түрлі ағашты тексерістен өткізіп барып, содан кейін ғана оның тұқымын алу керек. Бұл жерде ағаштың 5 түрі клондалады. Көктерек, жөке ағашы, шығыс биотасы, терек гибридтері мен карель қайыңы. Солтүстіктің қатаң климатына төзімді әрі ұзақ жасайтын ағаштар әдейілеп таңдалып алынған. CO2 жұту мен оттегі шығаруда да бұл ағаштар жетекші рөл атқарады. Клондалған ағаштарды кәдімгі табиғи жолмен өскен ағаштардан еш айыра алмайсыз. Алайда олар екі есе тез өседі, әрі жеміс беру уақыты да жылдам. Сондай-ақ зиянкестер мен климаттың құбылуына жақсы шыдас береді. Жаңа ғана көрген материалдар ашық алаңға отырғызылуға дайын. Кейбірі пробиркаларда әлі де болса өсіп жетілуде. Зертханадан шыққан өсімдіктер жартылай ашық полигонға жіберіледі. Дәл осы жерде ағаштар табиғи ортаға бейімделеді. Жарқын, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Ал ағаштарыңыз бен таныстырыңыз? Мұны арада біздің ашық полигон, лабораторияны отырғызғандарды, көктеректерді мұнда шығарамыз. Мұна жақта 15 мың. Бұл ағаштардың табиғи ортаға бейімделу үшін бұл жерде қандай жағдай жасалған? Бұл жылыжай секілді. Мұнарға шығарғаннан кейін күніне 2 рет суарат оны. Осы кішкентай өскеннен кейін 20 сантиметрге дейін. Оны далаға отырғызады. Мынау міне осы жерде кішкентайлар бар. Мынарда міне үлкендері бар. Жаңбыр жауғаннан кейін жауғанда үстін жабамыз. Қыста үстін тоже полностью жауып, мынарда тұрады олар жылы жерде. Капельное орошение бар, воздушно капельный. Солай суарады мыналарды. Қарап ағаштарды санап күніне. Қарайды, вредитель болмау үшін. Осмотр жасайды ағаштарды, кішкентайларды. Біреу бірдеңе тауып алса, айтады, содан кейін определенный методпен қоямыз. Орман ағаштарын клондау бойынша алғашқы тәжірибе 90-шы жылдары бірінші рет Белоруссияда жасалған. Ал 2000-ші жылдардың басында алғашқы ағаштар отырғызылды. Ал шаруашылығының көшбасшысы саналатын дәл осы Беларусь елінен таза материалдар елімізге әкелен. Тіпті ол елде клондалған қайың мен терек плантациясы пайда болды. Бұл ағаштар жер талғамайды, әрі тез өседі. Мамандардың айтуынша, ағаштарды клондау аса қымбат емес. Шығындар бойынша питомниктерге егілетін өсімдіктер секілді. Ал елімізде бұл шаруа енді ғана қолға алынып келеді. Клондалған ең ескі ағаштың жасы бүгінде шамамен 95 ғасыр. Ескі тико деп аталатын ол Швецияның Даларна елді мекеніндегі табиғи парктің тауында өсуде. Мыңдаған жылдар бойы тико көшет күйінде болды. 20-шы ғасырда қазіргі кейпіне еніп, 21-ші ғасырда оның биіктігі 5 метрге дейін жетті. Осы клондау әдісінің арқасында ағаш осылай ұзақ уақыт өмір сүрген. Технологияларды пайдалану, энерготиімді әдістерге көшу, қоқысты қайта өңдеп, қалдықсыз цикл құру, мұның барлығы түптеп келгенде табиғат экономикасын түзетін факторлар. Қоршаған ортаның бізге берерінен гөрі, біздің оған қарызымыз көп секілді. Табиғатқа зиянын тигізбейтін кәсіп түрімен айналысыңыз. Бүгінге осы. Жарқын болашақтың кепілі болатын жасыл экономика бағдарламасымен бірге болыңыздар. Эфирде келесі көріскенше.